бұл өндірісте бір салаған емес, 5 түрлі ақша табудың жолы бар. Күректің сабын жасап, бүкіл Қазақстанға сатсаңыздар болады, сұраныс жоғары, клиенттен мүлде проблема жоқ. Қысқаша айтқан кезде, құрметті көрермендер, осы өндірісті бүгін сізге таныстырамыз. Әр қаладан өздеріңіз ашсаңыздар болады, сұранысы да жақсы, шикізаттан проблема жоқ. Өте керемет салалардың бірі. Атқот мүлде жоқ. Бұның әрқайсысынан табыс тауға болады. Осымен табыс тауып күн көріп отқан кәсіпкер мен өндірушімен бүгін сіздерді таныстырамыз. Қазіргі уақытта цехтің бағасы қанша? 18 миллион. 18 миллион. Айлық табыс қанша? 5 миллион, 6 миллион арасында. 5 миллион, 6 айына. Енді бір күнде біз 2000 шық шығарамыз. А, 2000 шық шығарасыз ба? Бұл рекорд па? Или өз? Жоқ. Негізі есіл тоқтамай істесе, бұл күніне 3000, 4000-ға дейін. Қазақстанда сұраныс үлкен, керемет бір өндіріспен таныстырамыз. Бұл өндірісте бір салаған емес, 5 түрлі ақша табудың жолы бар. Бұл сізге қарапайым аққайың ағаш болып келеді. Сіз осыдан күректің сабын жасайсыздар. Күректің сабын жасап, бүкіл Қазақстанға сатсаңыздар болады, сұраныс жоғары, клиенттен мүлде проблема жоқ. Бұдан қалған отход, яғни опилканың қалдығын мешогын 300 бен 500 теңгеге сатсаңыздар болады. Бұған да спрос өте үлкен. Жинақ қоясыздар, кез келген уақыт алып кетеді. Ағаштың ішінде кесілген кезде мынандай майда шүйде ағаштар, бұл аққайың болғаннан кейін бұны күйдіріп, бұдан шашлықтың әдемі көмірін, угілін жасауға болады. Яғни бұны отында сатсаңыздар болады. Одан кейін келесі бұдан қалған жаман ағаштар, жарамай қалған ағаштардан сіздер не істейсіздер? Бұны отынға бересіздер. Егер отынға беруге қимасаңыз, бұдан өзіңіз шылабыр ашсап 500 теңгеден оптым сатсаңыздар да болады. 300-ден 200-ден былайша айтқан кезде. Бұдан шыққан ағаштардан сіздің клиенттеріңіз не істейді? Күрек жасайды, сап қойып жасайды, болмаса қыстық күректер жасайды. Одан қалса өзіміздің ауылда қолданып жүрген айырды да жасауға болады, айырдың сабында. Қысқаша айтқан кезде, құрметті көрермендер, осы өндірісті бүгін сізге таныстырамыз. Әр қаладан өздеріңіз ашсаңыздар болады, сұранысы да жақсы, шикізаттан проблема жоқ. Өте керемет салалардың бірі. Атқот мүлде жоқ. Бұның әрқайсысынан табыс тауға болады. Осымен табыс тауып күн көріп отқан кәсіпкер мен өндірушімен бүгін сіздерді таныстырамыз. Бұл өндіруші біздің қазір жанымызда тұр. Ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам. Есімің? Серікбай. Қай жақтансың? Жетісу облысы, Үштөбе қаласы. Қанша жыл болды осы салада? 3 жыл болды. 3 жыл болды. Мамандығың қандай? Мемлекеттік қызметкер. Аха, кәсіпке кіргеніңе қанша жыл болды? Сол 3,5-4 жыл болды. Бұрын немен айналыстың? Оқыдым да, маркетолог болып осы салаға кірдім. Кейіннен өзім дөңгелетіп алып кеттім осыны. Яғни маркетологтан бастаған дүние мынау алғашқы кәсібің деп айта аламыз ба? Иә. Жоқ, енді бұған дейін де болды ғой. Кәсіптер болды ма? Енді алып сату деген нәрселер. Қазіргі уақытта цехтің бағасы қанша? 18 миллион. 18 миллион. Айлық табыс қанша? 5 миллион, 6 миллион арасында. 5 миллион, 6 айына. Енді сезон тоқтатпаған өзі 4 миллион ғой. Сезонға қарай ма? Сезонға қарамай, жалпы сезон тоқтат деген жаңағы сұраныс кішкене азайды. Иә, сұраныс кішкене азаюы мүмкін енді бұл жерде. Ал сезон қанша уақыт? Көктем кезінде ғой, күректің нағыз сезоны. Көктем кезінде жаңағы клиентте проблема бар ма? Проблема жоқ, жалпы ол кез келген күрек сатып тұрған сатушыдан барып черно керек па десеңіз, жалпы енді бағасына қарап оларды алады ғой. Ала береді. Ала береді. Осы күнге өтпей қалған уақыт болды ма? Жоқ. Опилкашы. Опилка. Уақыт болды ма? Опилка негізі күректің сабынан өте қатты тез өтетін нәрсе деп ойлаймын бұны. Бұдан мүлдем проблема жоқ. Бұл асыл тұқымды аттар қалады бізден көбінесе осы бирюзаныкін. Үйдің төбесіне жалпы егістікке. Қанша табасыздар опилкадан айына? Қалдығынан. 600 мың мен 700 мың арасында. Мына қалдығынан. Қалдығынан, иә. А мына шылабырадан ш? Шылабырадан енді 500 теңге бұдай отход. Бұл оптом баға ма? Или жеке баға ма? Оптом бағада береді. Оптом баға. Өтпей қалмай ма? Жоқ. Проблема жоқ па? Проблема жоқ ол жағынан. Күректің басын өздерің жасамайсыңдар ғой. Жалпы ойда бар негізі. Жасауға болады. Осы жасауға болады. Темір болғаннан кішкене бұл мықтылау ғой. Негізі фокустың ағаш сатуда ғой, дұрыс па? Мынаны өндіруге болады негізі. Бұл пластмас болғаннан кейін балқытып құю жалпы оңай. Енді мысалы күректі сенен алған адамдар мынаған бір шырпа беріп жібереді де сатады ғой, дұрыс па? Иә. Негізі бұл салмаса да біздің күректің басы байқасаңыздар аяғы жіңішке болып келеді да. Бұл салған кезде өте нығыз тұрады негізі. Шеге шырпа өрсіздағы өте береді десеңші. Өздерің үшін жалпы шырпа өрсіздағы дұрыс па? Яғни сендер сабын ғана сатасыңдар. Сабын ғана сатамыз. Темір екеуін біріктіріп жүрген жоқсың. Біріктіріп жүрген оған уақыты жоқ, сапта отырады ешкімде. Яғни сенің бар уақытың мынаны жасауға кетіп жатыр ғой былайша айтқан кезде. Иә, осы күректің сабын. Яғни шикізатын жасауға кетіп жатыр. Одан кейін міне сыпыртқы. Енді Қытайда, Европада бұны қолданбайтын шығар деп ойлаймын. Бірақ біздің Қазақстанда өте қатты қолданатын жапырақ сыпырады дедің, иә? Жапырақ сыпырады, көше сыпырады жалпы. Көше жапырақ сыпырғанға өте әдемі дүние. Бұны да базарда қаншадан сатады? Бұның бағасы 2,5 теңге. Екеуі біріксе 2,5 мың теңге болады. Екеуі екіге бөлінсе мынау қанша? 450. 250. Жоғарғы сорты 450. Сыпыртқыға енді күш түспейтін нәрсе ғой, 250 сала береді жаңағы. 250 теңге мынаған қанша болады екен енді? 1000 теңгеге жақын ғой енді, оған да жетпеуі мүмкін. Үстіне 1,5 қосып сатады. Иә, енді бағасын нақты білмеймін. Бұның да нарығы үлкен, қысқасы. Мынау да сала. Мына материал қандай?
Ши біздің кәм орма не де айдалада өсетін ши кәдімгі. Ши. Шиден де ақшасы соғудағы мына екеуін біріктірсеңіздер, мынау да табыс көзі күрек сияқты. Қысқасы бір ақ қайыңнан не салатын бүгін сіздерге көрсеттік. Енді қысқасы құрметті көрермендер, керемет өндіріс өздеріңіз де көріп тұрсыздар. Бір ағаштан қанша түрлі пайда табуға болады? Қалған қалдығы мұсырған адамдарға кетпейді. Жоқ дегенде отынға жанап, ерінбесеңіз көмірге шашлықтың астына жанап. Бұған да спрос өте үлкен деп ойлаймын өйткені. Иә. Бұл отход болғаннан кейін бұл жерде керемет ең арзан бағада алады. Енді өндіріспен танысайық. Процесс қалай басталатынан бастайық. Бізде процесс осындай кесілген. Бұл енді необрезной дейді жалпы. Екі шеті бар тақтайлар. Осындай тақтайды біз тапсырысымен алдырамыз. Бұл ақ қайың. Ақ қайың бұл. Өзімізде өндіріледі, отандық өнім бұл да. Өзімізде өседі. Өзімізде өседі, өзіміз өндіреміз оны еще. Ресейден де келеді шығар? Ресейден келеді. Енді Ресей жалпы осындай ақ қайыңға бай мемлекет болғандықтан ол жақта ағаш өте көп. Бізде енді бізде де бар десе. Бізде де бар ғой, иә, Құдайға шүкір, Аллаға шүкір. Өзім көзбен көріп, Петропавл, Көкшетау жақты барлығын аралап шыққан негізі. Ағашсыз деп. Ағашсыз деп. Бұны өзің тапсырыспен келе ме, өзің айтасың ба, осылай жасап беріңдер деп, әлде кез келген тапсырыс бойынша жасап бере ме? Кез келген тапсырыс бойынша жасап береді. Менің мысалы үшін станоктарымыз тұрған 4.2 мм-ға сәйкестелген. Станогыңа байланысты. Станокқа байланысты тапсырыс береміз. Үлкейтесең үлкейтеді, кішірейтсең yeah. кішірейтеді. Кішірейтіп береді. Бізге мысалы үшін швабраға біз шығаратын кезде айтамыз, жаңағы 32-лік ағаш беріңіз бізге. Мысалы үшін 1000 штук керек болса, жаңағы 1000 штуқтың бір енді бір негізі бір фураның жартысын біз алып қойсақ, швабра негізі сол бір айға жетеді негізі. Бір фура қанша тұрады? Бір фура кетен миллион теңге болады ғой. Ол қанша куб? 35 куб болады. Бір фураны қанша уақыт жұмыс істетесіңдер? Біз 5 күнге жетпейді, біз енді бір бізде айына неше фура сонда? 3 фура жібереміз. Кем дегенде? Кем дегенде 3 фура жібереміз. Сүйікті бол. Яғни негізгі материалдар осы. Бұдан проблема бар ма? Материалдан проблема жоқ. Осы күнге дейін болмады. Осы күнге дейін болмаған. Енді бағасы жағынан болуы мүмкін, бірақ таппай қалу деген нәрсе жоқ. Осы күнге дейін болмады. Мейлінше енді арзанға неге алған, енді өндіріс үшін өте жақсы да. Өйткені қымбат қалып, оны тағы да өндіріп, негізі саудаласса ол түседі ғой, бәрі түседі. Өйткені келесі процесс. Келесі процесс бұл бізде брус жасаймыз. Енді видеомен көрсетсек. Иә, қосып көрсетеді ғой. Қосып. Қысқасы құрметті көрермендер, қараңызшы қандай әдемі өндіріс. Бір ағаштан бірнеше зат жасап сатуға болады. Ана темірдің басын сатып аласың да ортада бір шүрпі беріп қадап, үстіне уже бағасы өзгеріп кетеді ағаштың. Мысалы 200-ден сатып алсаң, темір үстіне күрек салсаң уже 1000 теңге болып кетеді деген сияқты. Қоса берейін ба? Сол. Иә, қоса береміз. Ұстанок деп аты қандай? Бұл енді өзіміз қазақша аты қойып қойғанбыз. Бұл негізі Қытайдың бір аты бар. Қазақша аты қандай? Біз бұл бұрыш жасаймыз дейміз өзіміз. Бұрыш жасайтын станок. Бұл біздің пультымыз. Басқаратын жері. Басқаратын жері. Мысалы үшін, енді ашып көрсетіп жатқаным ғой. Бізде 12-ге настройка істелген, бір кескен кезде 12 тал ағаш кеседі да бұл. Бір кескенде 12 ағаш кеседі. Иә. Мына ағашты бүйтіп салып жібереміз. Осы отход мынау отынға кетеді. Опилка қайда кетіп жатыр? Мынаған ба? Мен сорып бұл біздің өзіміздің сиқырлы бұтқамыз. Өшіре тұрайықшы. Мына қараңыздар, мынау өтіп шықты, қаншау жарамды болып шықты? Үшеуі. Үшеуі жарамды болып шықты, анау? Ол енді біз бұны лақтырмаймыз. Бұдан жаңағы осындай тонкий швабраның ағаштарын сондай жасаймыз. Иә, швабра жасауға болады, болмаса жарып отын қылуға болады. Иә. Болмаса көмірге жіберуге болады. Енді мейлінше отынға жібермеуге тырысамыз біз өйткені. Материал ғой. Ал мынаушы. Бұл енді отынға кетеді. Ал отынға кетеді. Жалпы алар да отынға кетеді ғой. Негізі бұндай ағаштарды біз мейлінше мысалы үшін мынадан бүйтіп 2 мм қалған болса, бұдан алманың ящигін жасауға болады. Ағаштан жасауға. Жасауға болады негізі. Осы ағаш мықты ағаш, көтере береді, сынбайды. Сапасы келеді. Сапасы келеді, кеп тұр ғой. Жарамды үшеуі қалды қолымызда. Иә, бұны аламыз да біз осы жерге жинаймыз. Опилка мынаумен кетіп жатыр ғой. Опилка осымен кетіп жатыр. Опилка мынаумен ана жаққа барып жинала береді. Яғни мынаның өз ақша, опилканың өзі. Иә, ол гофрамен сорады, ол специально бізде компрессор гофралар бар. Сосын бұл ағашымызды жинап жүрмес үшін ғой. Жоқ, иә, ешқандай не жоқ. Шаңда болмайды қарасаңыздар. Иә, мында саламыз.
4 бурчты болуп кирди, домалак болуп чыкты. Нече секунд? 25 пен 30 секунд арасында агачтын узундугуна карайт. Бирок энди бизде агачтар 125 болгондон кийин сол 27 секундта чыгат негизи. Яны 25 секундта мына дайын болот. Дайын болот. Яны минутуна 2 жасай аласыңдар. Иә? Сагатына? Биз 1 минутта сонда 6 чыгарабыз го. А, 3 станок болгондон кийин. 6 чыгарабыз. Ары карай келесі процесс. Сон бул агачымызда енді біз бірінші ұрып көреміз бұны. Екен бұтағы несі болады мысалы ағаш сынап ертең сатып отсақ қалған адамға ұят болады. Сонымен ұрып көру міндетті. Иә, міндетті. Сынып кету де мүмкін бе ұрған кезде? Иә, біз барынша қатты тұрамыз, стоп. Ертең енді кім біледі жаңағы көтеріп жатқан сынып кетсе. Бұнда саламыз. Бұл жер енді бұл станоктың аты қандай? Бұл жалпы автоматтандырылған ұстағыш қой. Ұстағыш. Иә. Өзі пилорамасы бар. Бұны енді ручной түрлері де бар, жеңілдетілген. Бұл енді жеңілдетілген автоматтандырылған өзі. Қалайтын болады, жеңілді автоматтандырылған, иә, солай айтсақ болады. Бұл автомат. Бізде компрессорымызды қосамыз. Бастағыш дейді. Мына жаққа қарай елес. Бір минут. Анау неде датчиктар бар. Біз ана кесіп тоқтатқаннан кейін жалпынан бәрін алып тастап, негізі басына салу керек еді. Так, ну. Не саламыз ғой, мұзабыр істе бір. Сифтов тұр ғой. Мен қоспан. Осылайдан дайын черновым шығады бізде. Мынау не істеді? Бұл шлифовать етіп берді маған. Шлифовка ма? Иә, біздің сабымызды шлифовать етіп жылтыратып береді ғой. Жоқ, қолға тікені кіріп кетпес үшін тым ұстаған ыңғайлы болған. Мынаны лақтамайсыңдар ғой? Ау? Лақтамайсыңдар ғой? Жоқ. Жалпы қарап тұрсам, процесс анадан шығу да жеңіл екен, одан кейін адамның жұмысы аналарға салып отыру, мынерден шығарып алу ғой. Иә. Адам жұмысы сол ғой. Бұл жерде ауыр жұмыс жоқ, ауыр жұмыс тек қана осы ағаш түсіретінге жаңағы фурадан түсіретін ғана, а так осылайынан келеді бәрі. Түсірген кезде одан кейін КамАЗға басқан кезде ғана екі ауыр жұмыс бар. Енді процесс сонда неше минут алды? Мынадан өту қанша секунд болды? Бұдан өту жете бір, енді есептеу керек, есептемеді. Есептемеді. Мынау енді біз 20 секунд өтті ғой. 20 секундтай өтті. Мынадан 25. Иә, 25. Мынадан бұл тез. Бұл 10 секундта шығарып береді бізге. Келесі 10 секундқа жетпей кеп тұрады артынан. Осы 1 минутына біреу ұстап отырасыңдар, мен 1 сағат 60 жасалынады ғой. 1 сағат жоқ. 63 тік. Енді бір күнде біз 2000 штук шығарамыз. А, 2000 штук шығарасыңдар ма? Бұл рекорд па? Еле өз. Жоқ. Негізі есіл тоқтамай істесе, бұл күніне 3000, 4000-ға дейін. Күніне 2000 штук бұл жаңағы таңертеңнен кешке дейін ба? Иә. Егер түнгісімен қоссаңдар? Енді түнде жалпы қиналмай отырсаңыз, бірақ енді тапсырыс көп болып жатқан кездер болды, үлгермей жатқан. Түнде істедік, біздің 12-ге істеген кездер болды. 5000 штук шығардық біз. Істеуге болады. Таңғы 6-тан, иә, түн 12-ге дейін 5000 штук шығардық. 5000 штук шығаруға болады. Бізде станок бар ғой, тағы да ананы дополнительно қостық жалпы. Енді мына жерде былайынан есептеген. Өнім шықты, енді ақша жағына қарай керек та. Бұл жерде екі түрлі сапа бар дедің ғой, иә? Иә. Біреуі қарасаңыздар, құрметті көрермендер, бұтағымен бар ғой міне. Бұтағымен деген мынау, иә? Иә, осылар. Аха. Бұтақпен бұтақсыз жасайсыңдар, иә? Жалпы негізі бұда екі сорт. Бірақ енді өзім енді халыққа таңдау жақсы да, мысалы мынау келіп айтады, бұны 250 теңгеге сатамыз біз. Біреуін ба? Иә, біреуін. Высший сортты біз 450 теңгеге сатамыз. Высший сорт бұтақсыз? Бұтақсыз. Тап таза? Тап таза. Енді бұл жерде біз тұрдық та, енді кейбіреу высший сорттан кішкене скидка сұрайды, 250 теңгені көрсетсе кішкене бұтағы көп дейді, сол нейтральный ортадан 350 теңгеден біз қойдық. Бір көзі бар, екі көзі бар, сондай. Ол да өтіп жатыр. Енді екі сорт қой, бұл жерде 250, 450. 450 өте ме? 450 үлгермейсіз оны ешкім шығарып алмайды. Жалпы қандай өсі өндіріп жатқан адам өзі үш сортты шығарады. Сондай нарық бар ма? Ала береді. Ала береді. Оны ресейліктердің өзі өндіріп үлгермейді. Бізге ма? Бізге. Өздеріне де өндіріп үлгермейді. Өздеріне де үлгермейді оны. Өйткені енді қай жерге барып сұрасаңыздар, бірінші үш сорттың бағасын сұрайды. Итаки арзан 450 теңге, өздерінің баға сату бағасын көрермендер білетін шығар. Күректің бағасы қанша? Күректің бағасы темірмен нарықта.
1800 бекен, сондай ма? 2000-ға жоқ шығар. Жоқ дегенде, деген шығар. Я, басы 750 ма? Сондай 800 теңге ма? Өзіндік құны ма? Өзіндік құны. Өзіндік құны 800. Бұның басын білмейді екен шыны керекше. Бұның негізі басын саптап бізге өзіміз алып қандай тендер Каспийден вообще қатыспаймыз. Екен уақыт жоқ, бірақ тендерден үлкен заказдар болса, жа басымен бір-екі рет жасап болған. Иә. Ары қарай кетіп. Яғни высшы сорт и төменгі сорт бар. Высшыға спрос әр қашан болған, әлі де бола берсе үлгермейсің. Қанша шығарсың, соны шалуға дайын. Дайын, бәрі дайын. Ағаш сүйткені. Төменгі сортшы. Төменгі сорт өтеді. Осы жалпы реклама жасаған кезде высшы сорт емес, осы первый сортты апарып іздейді, мысалы үшін бір жерге апаратын болса, первый сортты ұсынады. Енді 250 теңге өте арзан баға, күрік сабы үшін. Түсінікті болды. Яғни мынау төменгі сорт, иә. Бұл сендерде нені жабады? Бұл таза осы расходтарды жабады. Өндірістің расходын? Расходын таза. Келумен жұмысшылардың ақшасы бар. Төменгі сорт полный расходты, материал, өндіріс жұмысшыларының ақысы бәрін мынау жабады. Артылып қалады. Аха. А, кішкене артылады. Одан кейін высшы сорт не береді? Высшы сорт таза пайдамыз ғой. Высшы сорт таза пайдалар. Аха. Так, біз енді неге қарай кетейік? Сыртқа қарай. Енді бұдан қалған қалдықтар бар ғой өздерің тауып. Олар да біздің пайдамыз. Ол үшін біз былай қарай барайық. Опилка мынаның ішіне жинала ма? Иә. Жаңа компрессормен осының ішіне құлады. Осының ішіне жауып салдық просто. Мынау опилка ғой полный. Иә, мынау ашып көрсетіп сақтап отыр. Бұны мешогын қаншадан сатасыңдар? 400 теңгеде, негізі 500 теңгеден сатуға болады бұны, асықпай. Біз оптым көтеріп. Болды, ашып беріп көрдік қой. Мешогы қанша килограмм? 10 килограмм жетпейді. 10 килограмм, 7 килограмм шығар. Яғни мешогы 400 теңге, асықпай сатсаң 500 теңге сатуға болады. Асықпай 500 теңге. Бұл таза пайдаң ба? Қалатын тош? Иә, бұл таза. Бұдан қанша табасың айына? Бір аптада 130 мың теңге сатады. Мынадан, иә? Айына? А, 600 мыңдай. 600 мыңдай сатады. 600 мыңдай. Түсінікті болды. Енді келесі сатқа барайық. Ол минимум ғой шол. Одан да көп шығып кетуі мүмкін енді ағаштың несіне қарай, опилкасына қарай. Мынау біздегі келесі отход, иә? Иә. Опилкадан кейінгі отход мыналар. Негізі сап жатыр әп әдемі, бірақ проблемасы бар, иә? Иә, бұндай жалпы тұра демес. Тұра демес, жалпы салып жіберетінге де не бар, бірақ өзіміздің ұятымыз жібермейді оған. Ары жібермейді десе? Иә, ол ертең. Бұларды қайда жібересіңдер? Бұларды енді біз қазір ең жеңілі отынға жіберіп жатырмыз. Отынға ана кішкентай 25 килограммдық мешоктар бар, 500 теңгеден алады оптом. Оған мындай үлкен 50 килограммдық мешоктың үшеуі сияды. Мың жарым теңге тұрады, сонда бір мешокты қазір. Бұдан қанша шығарасыңдар? Бұдан енді миллионнан асады бұл. Бұдан да түседі ақша. Миллионнан асып кетеді бұл енді отынды. Жалпы өтімі жақсы отынның да. Қазір енді газ жоқ жері бар, баня бар. Одан кейін жаңағы кішкентай қалған 4 бұрыш кішкентайларды. Олар угольға жасаймыз деп жалпы алып жатыр бізден. Алып жатыр ма? Иә. Опилканы көрдік, қалдықты көрдік. Одан кейін жаңағы жердегі қалдықтан қосымша жаңағы өздерің оқтау жасайсыңдар, дұрыс па? Оқтау мысалсын. Иә, мынау оқтау жаңағы қайда қойдым. Одан кейін мыналарды жаңағы угольға бересіңдер, көмірге. Угольға береміз. Шашлықтың көмірі қазір енді саксауылға запрет. Мынау мысалы үшін не қойылды, тыйым салынды. Мынау біздің жаңағы черногымыз ғой, жаңағы отходтар сынғандар. Черенок. Иә, міне дәу осы размер мынау. Дәл осы размер. Тек екі шетін жона қояды да. Міне мына жерден кішігірім тесік жасап, жаңағы біздің тонкий черногымыз ғой, швабранка 28-ді. Соны қоя қояды, мына жерін шұрыппен орнатылған. Бұны швабра жалпы өте қатты өтетін нәрсе негізі болды. Адамның жалпы енді өзінің бизнес кәсіпкердің ойлау қабілеті жалпы нарықта қалай жұмыс істегеніне байланысты кез келген нәрсе шығаруға болады мынадан негізі. Балғаның сабы, оқтау. Балғаның сабы. Иә, оқтау. Жалпы если мүмкіндік болатса, балтаның да кәдімгі сынай бар жасайтын. Сабын жасайтын. Иә, мынадан осы береза ағашынан астау жасалады. Астаудың енді ол аққайың берекелі ағаш десе Құдай берген. Қысқасы бір аққайың артында қазір көп деген дүние тұр. Енді мен өзім айтсам, біздің Алматыда бұндай өндіріс жоқ. Енді мен енді көпке топырақ шашпай қояйын, бірақ енді қанша жерін аралап жүр, жалпы өндіріп жатқан тек біз ғана. Мынаны ма? Иә, басқа қалаларда да бір естімедім. Е, онда Ресейден келіп жатыр ғой. Ресейден келіп жатыр, өйткені біз жалпы мен барған кезде жалпы Қазақстанды қолдайтын адамның бәрі біз айтамыз. Енді біздікін айту мүмкін, жаңағы кішкене көзі болуы мүмкін, бірақ отандық өнім ғой бұл. Черног, россиянкіне, қазақстандікіне разница жоқ, бәрібір күрек болады ол. Иә. Сондықтан айтамыз біз отандық өнімді қолдайық, көп қолдайтындар көп. Алатындар да жетеді. Иә. Сонда жалпы менен алатын көбісі сол отандық өнімді қолдайтын кісілер. Аха. Шыны керек. Инстаграм жүргізесің ба? Инстаграм жүргізбеймін. TikTok-шы. TikTok жүргізбеймін. OLX-шы. OLX мендегі салып қоямын. Айына бір 30 мың теңге ма, 40 мың теңгедей.
Осы пайдан әкеп отыр сол. Иә, енді. Одан кейін аралап сатуға да болады сынып. Аралап кассаттан кезінде осыны бастаған кезде мен шай, кәм көлік мартына тиеп алып, Алматыны жалпы Алматы облысын аралап, сыныштар жасап жүрдің бе? Иә, Шымкентке де барып қойдым тиеп. Енді берекесін тартып тауып отсың кетті. Енді сол кездегі кішкене әрекет еткендік деп ойлаймын, қазір енді жемісін көрдім. Негіз бір таргетші біресе оң көрген. Көп проблема шешті. Енді бағаға қарай келейікші. Станоктың бағасы қанша? Бұл станок дәл осы тұрғаны Қытайдың өзінде 2,5 миллион тұр. 2,5 миллион. Негізі бұны қазақша мен қаншаға бастауға болады осы өндірісті? Дәл осылай айына 5000 штук, 10000 штуктық где-то 1,5 миллион. 1,5 миллион мен бастауға болады, ә? Ол тур осы станоктармен бе әлде кішкене жеңілдетілген? Біз жерде қалатын осы гофралар, мына осы станок қалады. Біреу. Біреу қалады. Шильфовка дәл осы келеді. Тек мынаны біз үлкен объем болғаннан кейін осындай автоматтандырылған алдық. Ал шлифовканы қолмен жібере беруге болады. Шлифов. Негізі шлифовка заң бойынша өзі жеке тұру керек. Біз енді өзіміз ойлап қалдық. Жұмыстарын жеңілдету. Жеңілдету үшін осындай. Әдемі істепсіңдер ғой. Қысқасы 3,5 миллионға мынаны алып шлифовканы алып бастай беруге болады. Иә, енді бұл жерде негізі ручной бар. Ол жаңағы екі басын өзі кеседі. Кешетін ұстайтын былайынан. Сала бересің. Екі шетін ұстап отырады да. Ол мен қанша табуға болады айына 3,5 миллионға бастаса бұны? 1,5 миллион. Табуға болады? Табуға болады. Жоқ дегенде ше? Жоқ дегенде. Стемет дегенде 500 мың. 500 мың ойлап табады ғой. Қанша квадратура керек? Менде мысалы мына жер 150 метр квадрат. Мен осы жерде енді айына. Ауланда қолданып отырсың. Ауланы иә. Бұдан көрген үлкен де цехтарың бар ма? Ең үлкен цех қандай көрдің? Қанша шаршы ашылған? Жоқ осы жалпы осы өндіріске мен қалай келгенімді қалай келдім осы кезде. Идея қайдан келді? Идея бұл жалпы менің идеям емес. Мен жалпы оқу бітіріп өзім. Сен ойлап тапқан жоқсың ғой. Қазақстанға бұны алып келген өзіміз ағаларымыз. Жалпы мен ана студент кезде өзім маркетинг болып жалпы алып сатумен айналысып жүрген кезде ұсыныс келді осындай күректің сабын өндіріп жатырмыз. Сату маманы керек бізге деді. Сөйтіп сол кісілерге бардым. Олар қаншаға шықты өндірісті? 18 миллион алды олар өздері. Енді ағашы бар, шикізаты бар, жұмысшылары бар. Енді ол жағын білмейсіз. Сол кісілер біледі. Мен бірақ өзім алған бағам жаңағы мен айтқан баға. Сол өзім бағасын алдым. Неткен жоқпын. Ол жерде келу доставкаларын қосқан жоқ. Қытайдан бері қарай алдырудың өзі қызық ақша негізі. Сол кісілерде қанша уақыт жұмыс істеді? Ол кісілерде 1,5 жылдай. 1,5 жылдай? Одан кейін осы қазір талқып алды ма сол кісілерді? Иә, енді ол жерде енді бизнес болғаннан кейін екі дос жолдас болғаннан кейін жалпы арада не түсініспеушіліктер болып екі кісі жаңағы сөзге келіспей. Енді бұны жабуға тура келді ол кісілерге. Енді бүйтіп өсек кетпей қояйын. Сосын енді сататын болып шешті. Сосын маған звонады, сіз көрші сатайық. Сосын мен енді айттым, ойлы арулянып беріп алған өзім білетін нәрсе болғаннан қайтып сатып алдым. Өзің жүргізіп кеттің одан кейін? Бұрын тек сатқансың. Бұрын тек қазір өндіріп сатасың. Қазір өндіріп сатамын. Мен бұл жалпы пайдасын білетін, өзім бұрын алдырғым келетін. Істеп жүрген кезде адам арам ой келеді ғой бәрібір. Арам ой емес қой, дұрыс ой ғой. Істеп жүрген кезде айтатын бөлек шығып мүмкін өзім ашайын ба екен деп ше. Бірақ енді қанша жерден риск бар, қорқыныш бар. Сонда тәуекелге бәле ғой. Сол кезде кішкене нете алмадым, бірақ енді. Ақшаң қайдан алдың кәсіпке? 1,5 жыл менде каникул болды ғой. Сол кезде Грузия мемлекетінде көлік тасумен айналыстым. Сол жерден енді алған ғой 1,5 жылды жинадық дүние. Ақшаны салып жібердім. Салдым, полный жинаған ақшамды. Енді ол жерде имуществомен жинадым ғой, көлік алып. Соның бәрін саттым да, сол беріп. Ашқаннан кейін пайдаға қанша уақытта шықтың өндірісті? Бірден ғой, өйткені менде барлық контактылар бар. Мен жалпы Грузияда жүргеннің өзінде маған звондайтын. Не бар ма деп, күрек сап қайда? Қысқасы сұраныс жоғары десей. Сұраныс жоғары. Ұсыныстан. Ұсыныстан. Қысқасы құрметті көрермендер, міне ағаштан несі ол? Бізге Ресей осыны кіргізіп жатыр енді. Қытай кіргізіп жатыр ма білмеймін. Қытайдан келе ма? Келмейді. Қытай енді ағашты қорламайды енді олар. Ресейден бұрын негізі біздің черновиктер өзімізден де қатты өтетін. Осыдан бір 2-3 жыл бұрын жалпы бұны Қазақстанда істегендер бар, бұны біздің алдымызда да, бірақ қатты бүйтіп нетпеді да. Ресей қалай енді санкция қойылды ғой, Европаға ағаш тасылды ғой. Қазір Европаға кіре алмайды, сол себептен өздері өзі СНГ-ға сатып жатыр да. Мейлінше көбірек қылдырып. Кішкене бағаны түсірді, бірақ біздің бағадан бәрі қымбат олардың. 550-600. Қанша түсірсе де олардікі қымбат. Қымбат. Яғни шетте өндірсең пайда табасың. Өздерінің заводтан шығатын бағалары 425 теңге ма сондай. Қысқасы мына опилканың өзінен ағайын не бір дүние жасауға болады. Қалдықтардың өзінен не бір дүние, балта болсын, балғаның сабы болсын, күректің сабы болсын, тендерлер бар, менде үлкен ақша жатыр. Енді айтып отыр ғой, қанша шығарсам сонша алуға дайын деп, яғни мына өндірісті үлкейте берсең, сұраныс соған сай үлкейе береді. Иә, өзімде де бір ой бар, жалпы үлкейту деген. Қысқасы объемді үлкейе береді. Бүгінгі видеоны да түсіру негізі басты себебіміз, рынокта сұраныс бар, клиенттер алуға дайын, проблема жоқ. Өндіріссіз деген адамдарға міне тәуекелсіз кәсіп деп айта аламыз ба? Жалпы енді адамның өзіне байланысты ғой, жалпы еңбегін істесе ол кез келген адам табыс табады ғой.
Kısqası barlıq aqparat Nano 11'de 3.5 milyonğa bassaŋızlar bolat, bolmasa aqşaŋız bolsa, mine bawrımız körsötüp beret, 18 milyonğa da bassaŋızlar bolat. Tolıq öz körsötüt, üyrötüt, tüsündiresin. O sala kiru, satu, joldarın bärin tüsündirip beresin. Özüm barlıq bilgen tajribemi bölüsüp, ikin barlığına jetet bul. Men nem joq, qanday bir üyrensin, jalpı bir tabıs tapsın. Narğı jetet desin. Narğı jetet, ikini özüm ülgermeyim şin kerek. Misal üçin mına jerde turğan qança, 3 palet qana go. Күндегіз күндегіде десіз біз жаңа 4 ай жұмыс істедік, мына жиналып қалатын деп бітпейтін болса. Күнде жасайсыз, күнде кеш қалып. Бізге апартық қойған жоқпын, өтіп алдым. Қысқасы дәлелдей аласың ба, табысың бәрін келген адамға? Иә, ол ешқандай жоқ. Жалпы дәлелдеудің қажеті жоқ. Өзі қазір барып, кез келген жаңа строительный дүкенге барып, күрек сап аластырып шығарып отырмын. Жоқ, осы жерге келсе де көзіммен көре аламын. Иә, бір күн кеп жүрсің осы жерде. 3 күн жүрсің. 3 күн жүрсің деп. 4 күн. Қанша уақытта үйретіп бересің? Үйретіп өп өте оңай жалпы. 1 сағат десе. Жоқ, енді бір аптада уақыт кету мүмкін. Үйретеміз. Осы ешқандай проблема. Осы жерде еңбек етіп, көзің жеткізіп, сатылымды көріп, бірге барып, базар алып, жалпы нарықты тексеріп, осы салаға кірсеңіздер болады. Өндіріс іздеген құрметті көрермендер, 3.5 мен 18, 20, 30, 200 миллион салсаңыздар, міне болатын салалардың бірі деп ойлаймыз. Енді жеті рет өлшеп, бір рет кестейді, өлшеген, кескен, қараған өзіңізді бір тексеріңіз айтып отыр, бауырым, барып сұранысты анықтаңыз өздеріңіз. Енді ол ісқа таргет кештеңге жібермеген, қолынан іс келетін жарнама жасайтын адамдар болса, жақсы бір маркетолог тұрасаңыз, үлкен деңгейге шығу да өте оңай. Толық ақпарат мына номерде. Енді мынандай соңғы сұрағым. Әр қаладан қанша адамға үйретуге дайынсың деп айтады ғой. Енді әр қаладан қанша адам деген ұят болар. Мың адам ашса да бұл жерде нарық бар дейді, үлкен алпауыт Ресей бізге сатып отырса, ол Ресей қанша арзан қасатса да біздің ақшаға жетпей отырса, енді жобамен өзің үйрететін адам саның. Енді былай есептесек, мысалы айына 5000 мен 7000 штуктың арасын шығаратын болса, жалпы енді табыс кезеті миллион жарымдай қалып тұр негізі. Ал бір адам 5000 штукты бір айда өндіріп миллион жарым тауып, 5000 штук негізі бір ақ магазин алады оның. Негізі. Негізі бір магазин. Сөйтіп айта берейік сол. Иә, бір магазин өзі 5000. Пессимистпен сөйлейік. Иә. Енді әр қаладан 5-5 адамнан енді біз келсе, келсе үйретуге дайынмын. Енді мегаполис жаңа Шымкент, Алматы, Астана жақтардан 10 адамға дейін нан бар бәріне жетеді. Қысқасы нар бәріңізге жетеді ағай. Қазақстан ғана емес, сыртымызда бар, енді бізде бірдеңе сату керекпіз ғой. Толық ақпарат мына номерде, хабарласыңыздар, видеоны аса жүрек басыңыздар, пікір жазыңыздар, таратуды ұмытпаңыздар. Бауырымызға рахмет. Шақырғаныңа, бөліскеніңе. Бізде осы сап деген кезде мен де басында менсінбей қарағам. Кейін көзімізді жеткізіп қарап едік, үлкен нарықты көрдік. Ұлан Құрманғалиев, Сала Таңдау каналы. Сау саламатта болыңыздар.